суға шомылып, жағажайда күнге қыздырынған әрине жақсы, бірақ ауру тауы болмаңыз. Күнге көп қыздырыну терге әсер етіп, тіпті қатерлі ісік тудыруы мүмкін. Бұл жайында тілшіміз Зарина Кабарнай мамандармен тілдескен еді. Тыңдайық. Жазда күнге қыздырынсаңыз, қыста ауырмайсыз, ағзаңыз дәруменге толат дегенде естіп жатамыз. Алайда пайдасы көп, күннің де зияны бар. Мамандардың айтуынша, күн көзінде шамадан тыс қыздырыну тері ауруларына әкеп соғуы мүмкін. Қатерлі ісікке дейін асқынып кетуі де ғажап емес. Күн астында ұзақ уақыт жүру салдарынан бізде әртүрлі тері аурулары пайда болады. Ең қарапайым түрі дейтін бізде фотодерматит, күн сәулесіне пайда болатын ауру. Бұл ауру бізде көбіне бетке, мойынға және аяқ қолдарға шығады. Бұл ауру арнайы мамандардың көмегімен емделеді. Күн сәулесінің астында көп жүру, шамадан көп жүру, денені қыздыру осы тері обырына да әкеп соғуы мүмкін. Тері обырының негізгі үш түрі бізде меланома, карцинома және де базалиома жатады. Күн көзі тек тері обырын тудырып қана қоймайды, ол теріні құрғатады. Ерте қартаюға келеді, небір дақтар пайда болуы мүмкін. Біздің орталыққа көбіне базалиома аурумен келетін науқастар өте көп. Бұл ауру күн сәулесінің астынан ұзақ жылдар бойы жүргеннен пайда болады. Ең маңызды ереже сағат 11 мен 3-тің арасында күн ең белсенді болған уақытта спортпен айналыспау, ауыр физикалық жұмыс жасамау және де өзен көлдерге шомылуға болмайды. Мамандардың айтуынша, зияны көп екен деп күн көрмей кетпеу қажет. Мұнымен қатар пайдасы да бар, тек шамадан тыс күнге қыздырынуға болмайды. Ультракүлгін сәуленің әсерінен терідегі зат алмасуы қан айналымы жақсарады. Минералды заттардың алмасуын қалыптастыратын Д дәрумені көбейіп, сынғыш сүйектің жетілуіне қажетті дәруменді сіңіруге себеп болады. Бірақ белгілі бір уақытта күн көзі өткір емес уақытта жүрген дұрыс. Қазір күннен қорғайтын жақпа майлардың түр-түрі шыққан. Бірінің пайдасы көп дегенмен бірінің зияны болуы мүмкін. Күннен қорғайтын жақпа майлардың пайдасы бар. Қорғау коэффициенті 50 жақпа майды терінің қалқаны десе де болады. Бірақ оның құрамын толық тексеріп, теріңізге сәйкес келетін түрін қолданған жөн. Сонда кері әсер тудырмайды. Аққұба өңді адамдарда күйіктен сақтайтын табиғи қорғаныс аз. Олар үшін күннің қатерлі ісікке әкеп соғу мүмкіндігі терісі қараторы адамдарға қарағанда әлде қайда жоғары. Сонда яқ денесінде мен пигменттік дақтар көп адамдарда тері қатерлі ісігіне шалдығу қауіпі бар. Зарина Кап, Абдулхамит Бүлікбаев, 24 кезет.